Түркиян бир үлкен уағыз шықса айтады. Сен намаз оқымайсың, ораза ұстамайсың, не зікір жоқ, не пікір жоқ. Біздің де ақырда тұрған өгіз бар. Намаз оқымайды, ораза ұстамайды, зікірде жүрмейді, пікірде екеуі айырмашылығы. Екеуі бір дейсің ғой. Түк жоқ, не айырмашылық па? Адамда айырмашылық болу керек. Адамда сәл кішкене дерт болу керек. Бұл дүниеден аман есен күнәмнан арылып, Алланың алдында пәк күйімде барайын деген не болу керек? Сәл ниет болу керек, ықылас болу керек.